армысыздар, Жетсу арнасының тікерей эфирінде жаңалықтар студияда Гаухар Мұса. Елімізде COVID-19 вирусын жұқтырған тағы 18 адам тіркелді. Алматы қаласында біреу, Шымкент қаласында 11, Түркістан облысында біреу, Алматы облысында 3 адам, Қарағанды облысында 2. Жалпы коронавирус инфекциясы жұқтырғандар саны елімізде 1967 адамға жетті. Оның 452-сі қауіптін деттен құлан таза айықса, 19 науқас көз жұмды. Күнтізбе бойынша барша мұсылман сәуірдің 24-інде ауыз бекітеді. Төтінше жағдайға байланысты бұл оразада орасан өзгерістер бар. Өкінішке қарай орталық мешіттерде жұма, тарауық күнделікті жамағат намаздары уақытша оқылмайды. Көпті жинап, ауыз ашар беруге де тыйым салынады. Сондай-ақ жамағатқа бұл айда жиналып тарауық намазын оқуға ауыз ашар беруге де шектеу қойылған. Заманына қарай амалы. Биыл пітір садақаның мөлшері адам басына 370 теңге деп белгіленді. Төтенше жағдайға байланысты пітір садақа мен зекетті Каспи Кейзет арқылы аударуға болады. Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы мен банк басшылығы тиісті келісім шарт жасасты. Аясында мобильді қосымша іске қосылмақ, оған әр облыс пен республикалық маңызы бар қалалардағы орталық мешіттердің есепшоттары енгізіледі. Онлайн режимді енгізу отандастар қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатын көздейді. Халықтың қазір бір алаңдап отырған нәрсесі мына міндет болған, бұл жай садақа емес. Бұл нәрсені дұрыс түсіну керек. Бұл жеке адамның бас тұлғасына ашылған Каспи Голд шот емес. Бұл жерде арнайы облыстық мешіттің заңды шоты белгіленеді. Ол заңды шотқа түскен қаражат арнайы құзырлы орындардың қадағалауымен ол ертеңгі мұң мұқтаждың көп балалы отбасылардың солардың қайырымдылық шаралары ретінде ол жұмсалатын болады. Хабарымызды жалғастырамыз. Төтенше жағдай өз арантымаққа сын. Пандемия кезінде әлжуаз әлеуметке қарайласып жатқандар көп. Егістер Көксуда көп ұйымдастырылып жатыр. Мәселен, бүгін аудандағы Әзірбайжан диаспорасы өкілдері өз ара біргіп 40 шақты отбасына азық-түлікпен қаржылай көмек көрсетті. Әмин Ақдайберген толықтырады. Төтенше жағдай кезінде кейбір тұрғындарға азық-түлікке шығу, оны жетерліктей мөлшерде алу қиынға түседі. Мұны ескерген көксулуға атқамінерлер жерлестеріне қиын сәтте қолдау танытты. Олар көп балалы, аз қамтылған және мүмкіндігі шектеулі мүшесі бар отбасыларды азық-түлікпен қамтыды. 10 келіден 10 қант макарон өнімдерін үлестірді. Өзімнің мысалы 4 баламыз бар. Ана қиыншылықта осында вирустан аман-есен шығайық. Еліміз тыныш, заманымыз тыныш болып, еліміз аман болсын. Сіздерге көп болып, рахмет айтам осы көмектесіп атқан адамдарға. Біз біргеміз акциясы аясында жомарт жандар күні бойы Балтық би ауылдық округінің 30 жанұясына қол ұшын созды. Мұнымен қоса 6 отбасыға қаржылай көмек көрсетті. Көмек берерде қазақ, орыс, Әзірбайжан деп бөлген жоқ. Әкімдіктен тізім алып, жағдай жоқтарды қамтыды. Во время репрессий казахский народ репрессия кезінде қазақ халқы бізге, әзірбайжандарға көп көмек көрсетті, құшағына басты. Біз олардың жақсылығын ешқашан ұмытпаймыз. Біз ұлт пен ұлысқа бөлінбей өзара ынтымақта өмір сүруді осы қазақтардан үйрендік. Ал қайырымдылық қазаққа да, әзірбайжан ұлтына да тән қасиет. Барлық кәсіпкерлерді қайырымдылық жасауға шақырамыз. Біз біргеміз акциясы төтенше жағдай жарияланғаннан бері ұйымдастырылып өткізіліп жатыр. Кешегі күні 30 отбасыға көрсетілді көмек. Бүгін міне 30 отбасыға көмектесіп жатыр. Бұл барлық ауылдық округтерді қамтып жатыр. 10 ауылдық округте. Ең үлкен округ бізде Балпық ауылдық округі. Балпық округінің өзінде 1 500 000 теңгеге 125 отбасына көмек көрсетілді. Қиындықты бөлісе азаяды. Көксу ауданында 567 аз қамтылған отбасы бар. Төтенше жағдай кезінде аудан меценаттары 358 отбасыға 3,5 миллион теңгеге көмек көрсетті. Әмина Құдайберген, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы. Енді шартарапқа шолу жасасақ, әлемде тәж тажалын бүгінде 2 миллионнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сәйкес, індет 148 мыңға жуық адамның өмірін қиыпты. Дәрігерлерде адам өміріне араша түсіп әлек, 554 мыңнан аса науқасты айықтырып қатарға қосыпты.
Індетке қатысты әлемдік ақпар минут сайын өзгеріп жатыр. Қазірде COVID-19 вирусы 215 елде тіркеліпті, негізгісі ақш елі. Мұнда індеттен өлгендер саны Италиядан да асып түсті, 80 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 1625, Қырғызстанда 568, Ресейде 52 мыңнан асты. Австралияның Сидни қаласында жағажайлар ашылды. Енді тұрғындар суға түсіп, спортпен шұғылданып, серуендей алады. Тек жағажайда құру тұруға тыйым салынған. Сонымен қатар екі адамнан артық жиналуға болмайды. Адамдар өзара 1,5 метр ара қашықтықты сақтаулары шарт. Тұрғындар карантин шараларының жеңілдетілгенін қуанышпен қабылдады. Олар биліктің ескертулерін қатаң сақтауға тырысып жатыр. Жалпы бұл елде 66 мың адам коронавирус жұқтырған, оның 46 мыңы дерттен айыққан. Тайванда қорғаныш бетперделер автомат құрылғыларда ғана сатылып жатыр. Ең алғашқы аппарат ел астанасы Тайбейде қойылды. Алғашқы екі күнде онда 2,5 мың маска сатылыпты. Жергілікті билік мұндай әдіс сатушы мен тұтынушы арасындағы қатынасты азайтады, әрі уақыт үнемдеуге септеп отыр. Алайда мұнымен елдегі медициналық бетперде тапшылығы жойылмай тұр. Әрбір Тайван азаматына 2 аптада 1 рет 9 маска беріліп жатыр. Әйгілі Том мен Джерри мультфильмінің құрастырушысы көз жұмды. Танымал иллюстратор, кинорежиссер Дин Дейч Прагада 95-ке келген шағында өмірден озды. Ол Том мен Джерридің 10 сериясын дайындаған. Бұдан бөлек теңізші Папай туындысының жарық көруіне атсалысқан. Сонымен қатар мультипликатор Манро Нудниксында анимациялық картиналармен қатар Том Террифик сериалының авторы. Өмір жолында аңыз адам еңбектері үшін Оскар сыйлығына ие болған. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Амина Құтайберген, Жетісу арнасы. Пара беремін деп басы бәлеге қалды. Карантиндік блокбекеттен ақша беріп өтпек болған ілелік азамат ұсталды. Маска киіп масаң екен байқатпаймын деген жүргізуші де сан соқты. Карантин тыйым талаптарына сел соқ қарағандар заң бойынша жауапкершілікке тартылмақ. Блокбекеттен өту құны 5000 теңге. Осылай деп санаған ілелік азамат Алматы қаласына оңай өтпек болған. Жергілікті тұрғын діттеген жеріне жете қоймақ болып, полиция өкіліне пара ұсыныпты. Бұл жағдай 17 сәуірде аудандағы нөмірі 4-ші блокбекетінде тіркелген. Қазір тәртіп сақшысына ақша ұсынған 40 жастағы азаматқа қатысты іс қозғалды. Аталған дерек Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 367-ші бабының 1-ші бөлігіне сәйкес, яғни мемлекеттік функцияларды орындауға уәкілеттік берілген адамға пара беру бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. 5000 теңге көлеміндегі ақшалай қаражат тәркіленіп, қылмыстық іс материалына қосылды. Ал мына азамат мас жүргізуші. Блокбекеттегі полицияға қарсы шығыпты. Оқиға Қаскелең, Шамалған автожолындағы Алма 8 постында болған. ЗАЗ Шанс маркалы көлік иесі полицейлердің тоқтатқанын елемей қарсылық танытыпты. Салдарынан бір тәртіп сақшысы соққыға жығылған. Дене жарақатын алып қызметтік киімі жыртылыпты. Қазір бұл іске қатысты қылмыстық және әкімшілік іс қозғалған. Мас күйінде көлік жүргізу деректері Еңбекші Қазақ пен Талғар аудандарында да тіркелген. Екі жағдайда да ұсталған жүргізушілердің бұған дейінде осыған тектес құқы бұзушылық үшін көлік басқару құқығынан айырылғандығы белгілі болды. Аталған екі дерек бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Оның қорытындысы бойынша алдағы уақытта материалдар сот орындарына жіберілетін болады. Елімізде төтенше жағдай жарияланғаннан бастап бүгінгі күнге дейін Алматы облысында 1969 құқық бұзушылық тіркелген. 37 адам ескерту алса, 75-і айыппұл арқалады. Тағы тәртіпке көнбеген 56 адам қамақ қалынған. Сондықтан полицейлер тәртіп бұзғандар заң алдында жауапқа тартылатынын ескертеді. Мадина Берікқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Әзірге осы, қорытынды жаңалықтарда жүздескенше.